Мұнда келген негізгі мақсатым Кеңестер одағының басшылары тікелей өзі қысым жасап отырған Алматыдағы желтоқсан шындығын әлем азаматтарының құлағына жеткізу. Өйткені Горбачевтің өзі және оның қасындағы адамдар осы соңғы кезге дейін менің Ельцинмен рухтастық достық қатынаста екенімді білгеннен кейін ғана аяғын тартыңқырап жүр. Әйтпесе, олар үшін менің көзімді жойып, комиссия шешімін өздері қалаған арнаға бұра салу пәлемдей қиындық тудырмас еді. Тұранбек екеуміздің арамызда осы мәселе төңірегінде ұзақ әңгіме болды. Кипр аралында өткен конференциядан кейін Мұхтардың түрік зиялы қауымы мен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен басқа мемлекеттерден келген зиялы қауым өкілдерімен кездесулерін ұйымдастырдым. Шахановтың өз елінде ұлтараздық тудыру жолындағы емес, ұлтының намысы үшін бейбіт күресіп жүрген қайраткер екенін тек қана Түркияға емес, бүкіл дүние жүзіне жеткізуге тырыстым. Жеткіздім де. Әрине, бұл жолда мен жалғыз емес едім. Маған көмектескен адамдар көп болды. Мүмкінге қоңырау соғып, Азаттық радиосының қазақ бөлімін басқаратын Хасан Оралтайдан желтоқсан көтерілісі жайлы бар шындықты әлемге жария ету үшін Шахановқа барынша көмектесуін сұрадым. Мұхтардың Азаттық радиосынан келген журналистке берген сұхбаты әлемнің ең басты 24 тіліне аударылып, Мюнхен радиосы арқылы бүкіл әлемге тарады. Стамбулдың зиялы қауымы күнде кешкі аста Мұхтармен бас қосып кездесіп тұрды. Әскери басқармада, полиция басқармасында, университеттерде кездесулер ұйымдастырдық. Бірақ кеңес үкіметі Шахановты үнемі аңдумен жүрді. Мен Түркияда Мұхтардың қауіпсіздігін қолымнан келгенше қамтамасыз еттім. Мұхтардың баяндамаларын түрлі бақ құралдарына міндетті түрде суретімен тараттым. Соның арқасында Шахановты әлем таныды. Осыдан соң кеңес үкіметі Шахановқа тиісуден қорықты. Қорқуға мәжбүр болды. Біз осылайша Мұхтарды қорғай алдық. Елім айлап өткен өмір. Хасен Оралтай. Мұхтар Шахан сол кезге дейін Түркияға барған тұңғыш жоғары дәрежелі және ұлтжандық қазақ еді. Түркиядағы Шахановқа мен Мюнхеннен қоңырау соғып хабарластым. Түркиядағы түрік дүниесі зерттеу қорының бас хатшысы Сағадат Пынарға коммунистік бұғау астынан келген тұңғыш қонақты жақсы күтіңдер деп тапсырдым. Азаттық радиосы қазақ бөлімінің қызметкері Нүркамал Пыналды Мюнхеннен Ыстамбұлға жіберіп, одан Мұхтар Шаханның түріктермен болатын кездесулерінде аудармашы болуын өтіндім. Анкарада істейтін Мұхтархан Оразбайұлына Мұхтар Шаханды Анкарадағы түрік мемлекеттік қайраткерлерімен кездестіруін, өзінің оған аудармашы болып бірге жүруін тағайындадым. Хасан Оралтайдың желтоқсан көтерілісі төңірегіндегі шындықты әлем құлағына жеткізудегі азаматтық қызметіне ерекше тәнті болдым. 24 тілде хабар тарататын Азаттық радиосында осы тілдердің бәрінде дерлік менің құлаш-құлаш сөздерім аударылып берілді. Хасен аға өзінің таныстары арқылы ақш конгресінің депутаттарымен қызметкерлерімен байланысып, оларға менің Кипр аралында жасаған баяндамамның ағылшын тіліне аударылған нұсқасын жөнелтіпті. Баяндама конгресс депутаттарына таратылып берілді. Көп ұзамай Бес Браунның ақш конгресі желтоқсан оқиғасын қарады деген мақаласы және осы тақырыпта жазылған өзге мақалалар бірнеше әлемдік басылымда жарияланыпты. Бұл біздің үлкен рухани жеңісіміз еді. Міне осы оқиғадан кейін кеңестік билік бізден аяғын тартуға мәжбүр.